Сәлем. Бізде дайындық күш жүріп жатыр. Көріп тұрсаңыздар, Айда жата ояндырып жатыр. Сондан кейін мен оянам. Бізде 40 минуттай қалды басталуына. Күтіп отырмыз. Күшті болады. Так. Негізі бүгін аз ұйықтадық, қабыл етеміз, иә. Иә. 3 сағатта. 2 сағатта. Білмеймін не үшін екен уайымдадық па. Күшті өтетін сияқты. Ну, қобалжу полигон бар, өйткені бірінші фан мектеп бізде бірінші рет кездесіп көрсетеміз. Содан кейін қобалжу бар. WhatsApp. Бізде бетімді ойып жатыр. Көзім жұмылып тұр қап қараңда. Бұл менің өмірім, сендерсіз. Барлықтарыңызға сәлем, қалайсыздар? Өте қобалжу бар шамалы. Өте қобалжу бар, бірақ керемет сезім, потому что біз бірінші рет кездесіп жатырмыз өзіміздің жанкүйерлерімізбен, фанаттарымызбен. Бізде инстаграмда стористе неше түрлі намектер кеткен, типа не алып келеміз, қандай плакаттар, немесе оның үшін не жазылады деген. От вас зависит все. А Сіздерді бірінші рет көріп тұрғаннан кейін ба сәлемдеп қобалжу бар екен? Иә, иә. Күшті сезімде отырмын. Сайында ең соңынан тұрған бір түрлі екен, өйткені ұзақ уақытта столың алды бос болып тұрады екен. Сол тұрмын енді, өзім кішігім ұялып тұрмын. Біреуге орғасаң өзің түсіп кеттесін қол. Келгендеріңіз үшін үлкен үлкен рахмет. Біз үшін бұл өте маңызды. Біз қатты қуаныштымызда бақыттымыз. Келесі кездесуді енді асыға күтеміз. Келесі кездесуде бұдан да үлкен форматта, бұдан да көп адамдарда, бұдан да қызық болады деген үміттеміз. Сол үшін тағы да рахмет. Сонымен біздің бүгінгі фан-сайн мини-концерт аяқталды. Айфа. Өте күшті болды.
Көп рахмет көргендеріңізге, көп рахмет. Келгендеріңізге көп көп рахмет. Жақсы көреміз. Өте қызық болды. Мама ұнады. Прям мощный энергетика адам. Саған шектеулі болса да.